Білікті жас композитор, әнші Қажымұрат Шешенқұл Алматы қаласының мемлекеттік қуыршақтар театрында өнердегі аға әпкелерінің батасын алып, дос бауырларын шақырып, бір емес, екі бірдей үнтаспа мен екі бірдей бейнебаянның тұсауын кесті. Бүгінгі кеш ерекше болып тұрғаны, осындай бауырымызды қолдап, Қажымұрат Шешенқұл бауырымызды қолдап келіп отырмын. Қажымұрат мырзаның қолқа салуымен тұсаукесер рәсімін ұлағатты ұстаздар өнердегі аға буын өкілдері Марат Омаров, Сәкен Майғазиев, Хайролла мырза сынды еліміздің құрметті азаматтары өткізді. Алдағы уақыттарда әсем әндерім әлемнің аспанында қалықтай берсін дегім келеді. Бүгінгі тұсаукесер баянды болсын, бұл баспалдақтың бастамасы ғана болуына шын жүрген тектеспіз. Алла тағала абыройымыздан айырмасын. Алдағы бағындыратын биіктеріміз алда болсын, жетістіктеріміз алда болсын, Аллахтың асылдарымыз алда болсын деген келіп, үлкен рахмет қашыңыз. Қажымұрат мырза бұл үнтаспаларды жазуының мақсатымен де бөлісіп өтті. Екі үнтаспам жөнді айтпақшым, енді екі бейнебаян үшін ел шақырып, ағалар шақырып, қолы босамай жүрген, қазіргі мына қу тірлікте қолы босамай жүрген әрбір адамның әуре қылмайын дедімді, ең бірінші дискімді шығарғамын. 18 таңдаулы әндерім бар ішінде. Тек ән шығарып, оны орындап қана қоймай, жастармен жұмыс жасап, өзін жасартып жүрген Марат Омаров інісіне деген ақ ниетімен бөлісті. Тілеулес болып, тілектес болып, осы жастарға өнеге болып, біздің қаншама мысалы кеңес одағы мен қазіргі уақыттың салыстырмалы түрде жастардың ұмтылысына, талабына байланысты біз көп нәрсені айтуға да болады әрине. Жылдың басында қоныс аударып, Өзбекстан, Қырғызстан елдеріне гастрольдік сапарға дайындалып жүрсе де, бауырының қуанышын бөлісуге келген Өмірқұл Айниязов мырзада өз жүрек жарды ақ тілегімен бөлісті. Қажымұратқа құтты болсын айтқым келеді. Бүгінгі көрсетіліп жатқан бейнебаян және үнтаспа құтты болсын, барлығы да бізге керемет ұнап жатыр. Сондықтан Қажымұратқа творчестволық табыс, әлде жақсы дүниелері, жақсы бір халық сүйсіне қарайтын бейнебаяндары, үнтаспалары көбейе берсін дегім келеді. Сондықтан бүгін кеш барлықтарыңызға құтты болсын. Кешке келген өнер иелерінің тізімін Қажымұрат мырзаның әсем әнін еленген інісі Ұшқын Жамалбек мырзада толықтырды. Жаңа үнтаспасының тұсаукесерімен жаңа бейнебаян тұсаукесері өткізіп жатыр екен. Құтты болсын. Өйткені бір өнер адамның бір армандарының ішіндегі бір жолдар ғой. Соған бір қолдау көрсетейік деп келіп қалдық. Тамаша тұсаукесер кеші концертпен жалғасын тауып, жиналған қауым шырқалған әндерден ерекше көңіл күйге бөленді. Концерт барысында қонақтар ән әлемінде өзіндік орны бар, нәзік даусымен ерекшеленетін өздерінің сүйікті әнші қыздары Ақбота Керімбекова ханымның да тілегін тыңдап, әуездәнімен сусындады. Жарқырай бер, біз тек қана Алладан тілейтін тілекшілеріміз. Осында қараш қаншама ағаларың келіп жатыр, жақындарың келіп жатыр. Сол себептен Алла осы баршаңыздың бүгінгі тілеген тілек дұғаларыңызды Алла қабыл етсін. Тек жарықтан сені көре берейік, отбасыңа амандық. Осы биылғы жыл тек ары қарай жақсылығымен ұласа берсін. Осыншама тілектерді, арналған жақсы сөздерді естіген Қажымұрат мырзаның да өзіне деген мақтау сөздерге айтары бар. Өзіме тиісті мақтауды қабылдаймын.
бұйырса. Бірақ енді Абай атамыз айтқан ғой, тұрса да жаңағы сенбе жұртқа тұрса да қанша мақтап деп. Ең бастысы өзіңе сенуің керек. Мүмкін артық мақтап жүретін шығар. Кейде мен сондаймын ба деп таңғалып қалатын шығарсың артық мақтаған кезде. Бейнебаяндарға келіп тоқталатын болсақ, бірінші бейнебаян жайында Қажымұрат мырза өзіңіз бөлісіңіз. Сенім деген жалпы осыдан 3-4 жыл бұрын жазылған ән, орнымыздан бір құлап қайтадан тұрған кезде өзімізге сенімді болайықшы деп сол мақсатпен жазған ән еді. Жаңағы клиптің жалпы сюжетті солай болып көрінді ғой сіздер үшін. Әрқандай адам жығылған үстіне жұдырып болғызбай өз орнынан тұрып үстін қағып болашаққа, нұрлы болашаққа жүріп кетсе, өзіне сенімді болса, ол адам түбінде нәтижеге жетеді деп ойлаймын. Сол үшін солай жазылған, сөзінде солай жазған. Біреулер табалайды, біреулер ағалайды, тұрғандар сенімінде еңбегін бағалайды. Ал екінші бейнебаян несімен ерекшеленеді екен деп сұрасаңыз, айтайын. Ерекшелігі ән Роза Әлқожа ханыммен дуэтпен орындалған. Негізінде бұл әнді маған Қажымұрат өзі ұсынды. Өзінің әні екен, мәңгілік сағыныш деген ән ұнады, сондықтан келісімді бердім. Қажымұраттың өзінің жеке концертінде бірге орындадық. Көп адамға ән ұнап жатыр. Сондықтан Қажымұрат осы жылдың соңында, былтыр желтоқсан айының соңында бейнебаян түсіруге шақырды. Бейнебаянды түсіру барысында қандай қызықты және қиын сәттер болды екен? Ауа райы өте суық болды. Жаңағы көйлекпен тұрғанымды көрдіңіз ғой. Сол кезде ауырып қалмайық деп қайта қасымда жаңағы визажист қыздар пальтосын жауып жаңағыдай жүгіріп жүрді. Міне фотографтар барлығы туфлимен тұрдық деген сияқты сондай кішкене жаурадық енді. Сонда сол жағынан қиындық болды. Ал былай өте тез түсірілді. Қажымұраттың өзінің ниеті шығар. Арасында бір көліктен апайларымыз келіп тоқтап суретке түсіп жатты. Сізбен біз түсіндіріп айтып жаттық жаңағы. Бізде бейнебаян түсіріп жатыр едік, ренжімейсіздер ма, уақыт деп. Сондай қызықтар болды. Келіп жатқан қонақтар рахмет, келген қонақтарымызға нұр жаусын әрқашан. Ал біз өз тарапымыздан қуанышымен бөлісуге шақырған Қажымұрат мырзаға үлкен шығармашылық табыстар тілейміз.